12 жасқа толған балаларға арналған. Жетінші мамыр Қазақстан Республикасы қарулы күштерінің құрылған күні. 1991 жылы 25 қазанда Қазақстан Республикасы тұңғыш президентінің жарлығымен Қазақ ССР мемлекеттік қорғаныс комитеті жасақталды. Кейін 92 жылдың 7 мамырында республиканың қорғаныс мәселелерін толық түрде жеке шешуге көшуіне байланысты қорғаныс комитеті Қазақстан Республикасының қорғаныс министрлігі болып қайта құрылды. Бұл күн 7 мамыр отан қорғаушылар күні деп жарияланды. Содан бері елімізде 3 жүйелі штаб, жаяу әскерлер, әуе қорғаныс күштері мен әскери теңіз күштерінің бас штабтары бекітілді. Студиямызға Қазақстан Республикасы ұлттық ұланы батыс өңірлік қолбасшылығының 66-56 әскери бөлімінің өкілдері келіп отыр. Таныс болыңыздар. 66-56 әскери бөлімінің зейнеткері запастағы майор Нұрғожин Кенжеғали Тасанұлы және рота командирінің орынбасары аға лейтенант Мирзабеков Махмутбек Жүсіпұлы, байланыс взводының командирі лейтенант Мұхамеджанов Ернар Базарбайұлы. Құрметті мырзалар, қош келдіңіздер. Бүгінгі отан қорғаушылар күні, қарулы күштердің құрылған күні құтты болсын. Мерекелік көңіл күйлеріңіз қалай? Рахмет. Орнында ғой. Жақсы. Алдымен Кенжеғали Тасанұлы, әңгімемізді өзіңізден бастағымыз келеді. Бүгінгі мереке сіздің өміріңізде қандай маңызға ие аға? Енді бұл 91 жыл тәуелсіздік алғаннан кейін негізінен қарулы күштерде кішкене біздерде көп қиын жағдайлар болды. Сосын енді мен өзімнің мамандығымды тастап 93 жылы осы Маңғыстау облысына келіп қабылдандым. 94-тен бастап осы қарулы күштер ішкі әскерде қызмет еттім. Содан бері қарай енді менің өзім өмірім осы ішкі әскермен бірге жүріп келе жатырмыз. Бүгінгі мерекені күтетін боларсыз, иә? Бұл мерекені де күтеміз. Біздің негізі өзіміздің ішкі әскердің құрылған күні 10 январ 92 жылы ең бірінші құрылған қарулы күштердің ішкі әскері бұл. 10 январ содан күтеміз. Оның әртүрлі өзінің несі бар, орны бар әр мерекенің. Жақсы. Махмутбек Жүсіпұлы, ұлттық ұланға қарасты 66-56 әскери бөлімнің бүгінгі тыныс тіршілігі қандай? Ары қарай жалғастырсақ. Қазіргі таңда біздің ұлттық ұлан, осы Қазақстан Республикасының ұлттық ұланы қазіргі таңда дамып келе жатыр. Әркімге белгілі, біздің ұлттық ұлан негізінде барлық жағынан тапсырмаларды орындайды. Бірінші, айта кететін болсақ, қоғамдық тәртіпті күзетеміз. Барлық Қазақстан Республикасы бойынша барлық қалаларда, егер байқасаңыздар, тек қана ұлттық ұландар қоғам тәртіпті күзетіп жүреді, былай айтқанда. Одан бөлек бізде өзіміздің маңызды объектілерді қорғайды. Ары қарай көп іс-шараларға, мысалы бізде төтенше жағдай болып жатыр. Төтенше жағдайда біздің ұлттық ұландар қазіргі таңда елмен, халықпен бірге көмектесіп, өздерінің жұмыстарын, істерін көрсетіп жатыр. Ал жауынгерлік қызметті атқару көңіл көншіте ме? Жауынгерлік қызметті атқару біздің жаңа айтып кеткендей қоғам тәртіп күзету, ол жауынгерлік қызметті атқаруға жатады бізге. Біздің ең басты міндетіміз жауынгерлік қызмет, бұл қоғам тәртіп күзету. Ары қарай бізде жаңа тәртіп бұзушылар, яғни осы түрмеде заң бұзушыларды мысалы біздің ұлттық ұлан әскери қызметшілер қорғайды. Ол да бір жауынгерлік қызметтің бір түрі. Енді осы орайда сарбаздардың аяқ алысында айта кетпеуге болмайды. Иә. Енді бұл жауынгерлік қызметке жетудің өзі бір оңай емес. Оған сарбаздарымыз одан дайындалады, піседі мысалы. Өздерінің жаңағыдай жауынгерлік дайындық сабақтары болады бізде. Спорттық жағынан, қоян қолтық ұрыс жағынан және жауынгерлік тактикалық жағынан атыс дайындық сабақтарын барлығын өткіземіз. Соның арқасында біз өзіміз жинақтап сарбаздарды үйретіп осы жауынгерлік тапсырмаларды орындауға барынша әрекет жасаймыз. Жақсы, рахмет жауабыңызға. Ернар мырза, отан қорғаушыларды мектеп жасынан дайындау керек деп жатады көпшілігі. Енді сіздің бөлімде оқушылармен байланыс қалай қазіргі? Байланыс жақсы.
жалпы біз мен мысалы Ақтөбе облысы, Ақтөбе қаласында тәжірибе өткен. Ол кезде біз тәжірибе өткен кезде және мектепке де шығамыз, мектепте агитацияның жұмыстарын өткіземіз. Біздің академияға оқушылар түсу үшін көбінесе сұрайды жалпы. Қызығушылық бар. Қызығушылық болады. Жақсы. Енді қазір екінің бірінің балла, кішкентай балалардың сұрай қалсақ, кім боласың десе, ол полиция болам, ол төтеншелік болам, ол сарбаз болам деп жатады, иә? Енді жалпы сарбаз болу ол әрбір азаматтың асыл арманы, бойында парыз деп білеміз. Бірақ кей жағдайда әскерден жалтаратындар да жоқ емес. Ол жағдайға қатысты өзіңіз қандай пікір білдірер едіңіз? Пікірім әр азамат отан қорғаушы әскерге бару керек деп ойлаймын. Отан қызмет ету керек. Бізде ұлттық ұланда Қазақстан көп қалаларында ұлттық ұлан әскери бөлімдер бар. Жақсы. Кенжеғали Тасанұлы, өзіңіз толық тұрсаңыз, дені сап-сау, аяқ қол балғадай жігіттер әскерден қажат. Не үшін? Енді бұл енді менің ойымша көп жағдайда көп емес, енді бар ондай балдар. Иә. Yeah. Жастар енді мен өзім қазіргі таңда мектепте сол әскери салаға дайындаймын балдарды. Енді бұның жерде көпшілігіне көбіне ата-аналарды нетем. Ата-аналар мен баламен ата-ана мектеп әскер бәрі бір бағытта жүрсе, отан деген ұғымды ата-ана да түсініп отырды. Қазіргі көпшілік ата-аналар жастар жағы ой, отанды сенің де біреу қорғай салады деген мағынада сөйлейді, сондықтан кішкене сондай не бар, балдардың түсінік бар. А негізінен осы жаңа әртүрлі жағдайлар болып жатады, анау мынау әскери бөлімдерде. Соның бәрі әскерге өз еркімен келген бала, ол балаға ештеңе болмайды. Мен өзім анализ жасаймын кейде. Ал кішкене жаңа зорлап алып келген бала, ақыры оның басында не тұрады, кеткісі келіп тұрады, әйтеуір служить еткісі келмейді. Сол бала бірдеңе орнады ақырында. Не істеу керек енді бұл жағдайда? Бұл жерде енді негізінен ата-ана, біздер жаңағы ардагерлер кеңесі болып, сосын жаңағы әскери бөлімдермен қарым-қатынас орнату керек деп ойлаймын. Содан кейін мына агитация жүргізген уақытта ең бірінші сол ата-анамен сөйлескен дұрыс сияқты меніңше. Ата-ана баланы дұрыс бағытқа салса, бала отанын қорғауға дайын. Неге десең, мектепте өзім сабақ беремін, қызығушылық жоғары балдарда армияға деген. Ал қызығушылығын сөндіретін көбіне көп ата-аналар деп есептейсіз. Мен өзімше солай. Енді ата-аналардың құлағына алтын сырға, әскерге барған азамат пен бармаған азаматтың айырмашылығын бөліп айтып беріңізші, Кенжеғали. Енді не үйретеді жалпы әскер? Әскерде көп қой үйренетін зат. Біріншіден адамгершілік, сосын екіншіден жаңағы өзін өзі ұстауы. Армияға бармаған бала мен әскерге бармаған бала мен әскерге барып келген баланың арасында жер мен көктей айырмашылық бар. Өзін өзін ортада ұстауы ол сразу көрініп тұрады армияға барып келген баланың. Иә. Yeah. Енді әскерге бармаған бала кішкене оның көзқарасы басқа. Екі түрлі көзқараста болады олар. Сондай менде барып келген азаматтың көзқарасы жақсырақ болатынын айтып отырсыз. Солай. Енді қазіргі әскер бұрынғыдай емес деп кейіп жататын бараға. Енді сол кездегі әскер мен қазіргі әскерді салыстырайықшы. Өзіңіз кезінде борышыңызды деген әскер қандай еді? Біздер енді жаңа айттым ғой, 93 жылы союз тарағаннан кейін тәуелсіздік алған жылдары біздерде әскер деген өте жағдай нашар болды. Сонда да солдаттар, келген солдаттар әйтеуір әскери қызметті борыштарын өтеп кеткен. Біріншіден киім жоқ болды, тамақ та кішкене қиындау болды ол кезде. Қазір енді әскерде бәрі бар. Тамақ та бар, техника да бар, қару жарақ та бар, бәрі бар түгел. Жататын орындарында бәрі өте тамаша. Қазіргі жаңа мен өзім барып жүремін әскери бөлімге, көріп жүрмін, өте жақсы балдардың жағдайы әскери бөлімдердің. Ол кезде енді кішкене шыны керек біздер өзіміз көрдік, қадір жетіспейді замандар болды. Ротада екі ақ адам бар болғаны, командир, замы, сотын старшина, бас кішкім жоқ, 33 адам қарауылды да, службаны да осы айнала беретін ол кезде. Қазір енді аллаға шүкір Қазақстанда
өзіміздің ұлттық ұланның академиясы бар, Петропавловск қаласында. Содан бітіріп көріп жатқан мамандар бар, қазір жеткілікті қазір. Қазіргі таңда көптеген мына армияға барып келген жігіттер де қызығушылық танытып өздерінің осы әскерге қалып жатыр. Армияға барып келіп осы жаққа орналасып жатқандар көп әлі. Оған қарап енді қазір болашағы жақсы негізі. Көптеген айырмашылық бар бұрынғы мен салыстырғанда. Жалпы армиямыздың аяқ алысын айтып отырсыз ғой, барлығы да бар, сарбаз үшін барлық жағдай жасалғанын айтып отырсыз. Енді армияны қазір кейбір азаматтар бармауының тағы бір себебі, шынын айтайықшы, қазір армия балабақша деп ренжитіндер бар. Сіздің кезіңізде қандай еді? Енді 2 жылдық әскеріміз 1 жылға қысқарды. Енді ол әркімнің өзінің несі ғой. Түсінігі ғой, иә. Иә, ойлары балабақша болып кеткен, мен де солай ойлаймын. Шыны керек. Не себепті? Неден 1 жылдың ішінде келген сарбаз ештеңе үйреніп үлгермейді. Аз деп ойлайсыз, иә? Тәжірибе жинақтап та үлгермейді. Бұрын ол 6 айдың ішінде бүткіл жаңа оқытатындарын оқытып алып, өзінің әрбір салаға маман дайындайтын еді, кіші мамандарды. Ол қазір жоқ деймін қазір. Тек бір жылға келеді де 45 күннен кейін бөліп өзі подразделение емес пе кете береді. Сосын енді үлгермейтін сияқты маған балдар көптілігінен дайындыққа деп ойлаймын. Ал енді бұрынғы кездегі армияда енді балдар олар бәрін үйреніп кетеді ғой. Техниканы да біледі, бәрін атуды да, бәрін де түгел біледі. Ал енді қазіргі балдарда ол сол жағы кішкене аздау, кемшін. Көп дәріс жүргенше тек барған үйден шықты, сол күні үйге барады болды балдар. Келуінен кетуі тез болып кетіп жатқандай көрінеді. Иә, иә. Жағдайда, иә. Біздер үшін солай. Қазіргілерге мен айта алмаймын. Жақсы. Енді қазір көшеде тізілген көлік, оның алдында келе жатқан гүл шоғымен келе жатқан сарбаз анасына гүл беріп жатыр. Ұлан асыр той жасап жатады ғой қазір енді. Әскерден келгеннің өзі бір үлкен той. Енді осыған қатысты қандай көзқарастасыз? Қазір енді ол қалыпты жағдай ма әлде сіз үшін? Мен өзім дұрыс қабылдамаймын, бірақ енді қазіргі ата-ананың өзінің балаға деген махаббаты ма, сағынып қала ма, білмеймін. Сондай деп ойлаймын. Сол бала да сол ата-анасын сағынып қалады ма деп осы гүл шоқтарымен бүткіл жаңағы видеомен түсіріп келеатады тәулік. Пойыздан түскеннен бастап түсіріп келеатады. Иә, сіздің кезіңізде бұндай болып па еді аға? Біздердің кезімізде бұндай жоқ. Біздер мен өзім срочный службаны союздың кезінде қызмет еттім ғой. Иә, біздерде бұндай болған жоқ. 2 жылыңды бітіресің, бөліп қояды, уақыты келгенде жібереді. Үйіңе келе, ауылыңа келесің, пойыздан түсесің, келесің, болды. Ешкімге жарияламайсыз. Ешкімге жарияламайды. Ондай сотка да жоқ. Қазір бәрі шыққан күнге дейін біліп отыр бәрін. Иә, иә. Қазір солдаттар даже мына казармаға кіргеннен бастап, сол күннен бастап үймен сөйлесіп отыр. Тамақ ішкенін түсіріп жатыр, жіберіп жатыр. Мен түсінбеймін қазір. Енді бұл жөнде Махмұтбек мырза өзіңіз толықтырсаңыз, енді қазіргі сарбаздардың жоғарыда Кенжеғали ағамыз айтқандай, менің білуімше ата-аналар арасында WhatsApp чаты болады, иә? Иә. Ата-аналар бір-бірімен тілдесіп отырады, баланың жағдайын біліп отырады. Енді осыдан кейін балабақша демей не дейтіндер де бар. Өзіңіз тоқтырсаңыз. Қазіргі таңда әр ата-аналардың чаты ашылған, әр сарбаздардың, әр отаның өзінің сарбаздары жиналғандың ата-аналардың чаты ашылған болатын. Ол чатқа бізде қандай іс-шара өткізілді, қандай мейрам өткізілді, солардың бәрін сүйетін түсіріп, жіберіп, балалардың жағдайын айтып отырамыз ана жерде. Жаңа айтқан баяғыдай 2 жылдық қазіргі әскер жоқ, шыны керек. 1 жыл болғандықтан 1 жылдың ішінде жаңа айтып жатсыз ғой, тойлап келеді, жаңа гүлді алып, шулатып ауылды, да. Негізі үйтіп шулататындай бір ештеңесі жоқ деп ойлаймын. Өйткені 1 жылдың ішінде қазіргі таңда 21-ші ғасыр телефон, смартфон бәрі бізде жағдай жасап қойған. Телефонмен сөйлеседі, видеозвонокпен сөйлеседі, иә. Кездесуге келеді, например. Енді одан ары қарай білмеймін, енді қалай болады та. Баяғыда ата-аналар алаңдамайды ғой енді осы жағдайда. Солай ғой. Алаңды, иә, алаңдамайды ондай жағдайда. Баяғыда ана ағаларымыз союз кезінде хат жазған, онда ешқандай телефон, байланыс деген болмаған. Иә. Вот енді ол кезде мен түсінуге болатын еді. Ол кезде енді солай сағынып барып, гүлмен құшақтап барса да. Жарасатын еді дейсіз ғой, иә.
жаңағыдай айтып отырғаныңыздай, қазіргі таңда балалар әскери кегісі келмейді. Не үшін? Біздің бабаларымызда ақ білектің күшімен, ақ найзаның күшімен отанды қорғап, жерлерімізді қорғап, осы бізге қалдырып кеткен да, азаматтарға да. Енді сол бізге қалдырған соң, неге біз отанды қорғап, ары қарай жалғастырмауға? Әрине. Өйткені, білмеймін енді, мен ойлауымша осы ата-аналар барынша отанды қорғауға патриоттық сезімді оятып, және егер қол уақыттары болатын болса, бос уақыттары болатын болса, оларды спорттық іс-шараға беру керек. Спорттық іс-шарада дене пішіні дамып, ары қарай ата-аналар өздерінің білгендерін жақсы дұрыс бағытқа бағдарлап, отанды қорғау, кішігірім болса да патриоттық сезімді оятуға бағдар беру керек. Сол кезде мен ойлаймын, отанды қорғайтын азаматтар көбейеді деп ойлаймын. Жақсы. Енді мырза, сіз қандай пікірдесіз? Осы пікірдің ішінде барсыз ба? Барым, осы пікірде. Енді қазір енді елбасына күн туғанда азаматтарымыз қарап қалмау керек қой. Кеше ғана су тасқыны кезінде әрбір өңірдің азаматтары бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып, бірліктің туын көрсетіп жатыр. Енді Құдай бетіне әрі қылсын, дәл сол судың орнына жауды қойып көрейікші. Дәл сол жау келе қалса да біздің күшіміз бірлікте екенін біз дәлелдей аламыз ба сол кезде? Дәлелдей аламыз. Дәлелдей аламыз. Дәлелдей аламыз. Бар ғой күшіміз. Бар, бар. Осы күнге дейін түйдік қой. Иә. Біздің соның ішінде мына өзіміздің ұлттың азаматтарында ол енді отан деген, елге деген не әлі сөнген жоқ бар. Жанып бір балдар. Кеше көрдіңіздер ғой, бәрі даже аналарға дейін, жас қыздарға дейін мешекпен топырақ салып жатқан. Намыс соғып жаңа бөгет салып жатыр, бәріне атталып жатыр. Онда енді біздің елбасына күн туып жатса, біздің қазақтың балдары әрқашан да қарап қалмайды дейсіз ғой. Демек батыр бабалардың бойында қаны бар. Бар, ол бар. Жақсы. Енді ел президенті Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев былай деген еді, оқып берейін. Әскери қызметте болу үлкен абырой саналуға тиіс. Біз бұған қажетті барлық жағдайды жасаймыз деді. Қазір осы бағытта нақты жұмыс жасалып жатырғанын алға тартты. Әскери борышын өтеп келген азаматтар енді жоғары оқу орнына жеңілдікпен түседі. Мерзімді әскери қызметтегі сарбаздардың несиесін төлеу міндетінен уақытша босатылады. Сондай олар өздері қаласа армия қатарынан нақты мамандық алып шығады дейді. Жалпы сарбаздардың әлеуметтік қолдау шаралары қалай сіздердің бөлімдеріңізде? Президент тапсырған міндеттер орындалып жатыр ма қазір? Иә, қазіргі түнде орындалып жатыр. Әлеуметтік желі бәрі бар. Бізде жаңа айтып кеткендей, оқу орны Петропавл қаласында орналасқан. Петропавл қаласында Ұлттық Ұлан академиясы қазіргі таңда. Әр қалада, әр облыста біздің әскери бөлімдері бар. Ұлттық Ұлан әскери бөлімдері. Біздің Ұлттық Ұлан әскери бөлімдері де алысқа кетпей қойып, өзіміздің Ақтау қаласында 22 шағын ауданында 66 елуат әскери бөлім бар. Жыл сайын сарбаздар келеді. Сарбаздар келгенде олардың 50% демей қойын, бір 40% жеке құрам сарбаздары жұмыс істеуге қалады. Жаңа қызметін ары қарай жалғастыруға келісім шарт бойынша неге қалады қызметке. Ол өте жақсы. Қазіргі таңда біздің қызметшілер жақсарып па, или бір білмеймін, бір сезім ояна ма, бір отанды қорғауға үшін көмейіп бара жатыр енді. Ары қарай біздің жаңағыдай бас қолбасшымыз Ұлттық Ұланды дамыта берсе, бір нұр үстіне нұр болар еді. Әрине. Тағы да айтар болсам, баяғыда мысалы қазіргі таңда өкінішке орай су тасқыны болып жатыр да. Су тасқыны болғандықтан біздің Ұлттық Ұлан әскери қызметшілері барлық жаңалықтарды көрсетіп жатыр, барлық жерде өздерінің күштерімен жаңа көмектесіп жатқанын көрсетеді. Қазіргі таңда 24 сағат бойы жұмыс істейді олар. Ауысып, топ-топтағы бөлініп, уақыты, бір минут уақыты болсын зая кеткізбейін деп 24 сағат ауысып, күндізгісімен және түнгісімен ауысып жұмыс істеп жатыр. Қазіргі таңда енді халықтың жаңа статустарына, әлеуметтік желілерге, инстаграмдарға видеолар салып жатыр да, баяғыда қаңтар оқиғасы естеріңізде ғой бәріңіздің, иә? Сол қаңтар оқиғасында қалай болды? Енді қазіргі таңда халық су тасқынына бір-бірімен бірге деген сияқты видеоларын салып отыр. Бұл деген енді өте керемет біз үшін. Біз
әрқашан халықпен біргеміз. Соны айтам деген. Көңіл шырқын мақтанбайды, марқаяды ғой осындайда. Халықтың бірлігін көріп, жалпы бірлік болмай, тірлік болмайды деген қазақ атамыз. Сол сияқты тірліктің туын желбіретіп жүрген барша жас ұландарға тек сәттілік тілейміз. Енді өздеріңізден сұрайықшы. Өздеріңіз қайда әскери борышты өтедіңіздер? Және қазір осы 66 елі әскери бөлімінде көп болды ма қызметке орналасқандарыңызға? Жалпы әскери өмірді қалай таңдадыңыз деген сұрақ қой. Мен Ұлттық Ұлан Академиясын түлегім 2023 жылы бітіргем. Академия бітіргеннен кейін Атырау қаласына қызметке кеттім. Атырау қаласында бір жыл борышымды өтеп қызмет істеп, қазіргі таңда Ақтау қаласына ауысып, қазір Ақтау қаласына қызмет етемін. Жұмысын жалғастырып жатырсыз, иә? Иә. Дәл осы жолды таңдауыңызға не түрткі болды, немесе кім түрткі болды? Өзім. Өз еркіңіз. Өз еркім. Жақсы. Ал Махмұтбек мырза, өзіңіз ше? Мен сол Петропавл қаласында Ұлттық Ұлан институтын бітірдім. Мен 2021 жылы ол кезде институт болды. Оған оқуға түрткі болғаны мен ата-анамның берген тәрбиесі шығар. Менің әкем өзі қазіргі таңда запаста полковник, әскери адам болған. Сондықтан мен осы әкем сияқты болам деп өзім қызығып жаңағыдай бала кезден. Соның арқасында Ұлттық Ұлан несін академиясына, яғни қазіргі таңда академия, мен түскен кезде 2021 жылы институт болған. Өтісіп 4 жыл оқуымды аяқтап 2021 жылы аяқтадым, 2017 жылы түстім. 2021 жылы аяқтадым, аяқтап Маңғыстау облысы осы Ақтау қаласына жіберді 2021 жылы 66 56 әскери бөліміне. Сол жерден қазіргі таңға дейін өз қызметін атқарып жатырмын. Жақсы, ары қарай өзімді сарбаздарымды бәрін дайындап болады ғой, бір отанды қорғайтын жақсы сарбаздар тәрбиеленіп келеді. Қазіргі таңда арманыңызға жетуіңізге тілекшіміз. Демек, әке жолын қуып келе жатырсыз. Әке жолын қуып. Ешқандай өкініш жоқ қой. Өкініш жоқ. Керісінше мақтаныш бар. Мақтаныш бар. Сіздің кейінгі ұрпақтарыңыз да осы жолды таңдаса, сіз қуанасыз ғой. Қуанамын. Жақсы. Кенжеғали мырза, жалпы әскери қызметте жетістікке жетем деген сарбаздың бойында қандай қасиет болу керек? Енді ол баяғыда біздің кезімізде айтылатын еді, бір мақал бар. Әрбір генерал болам деп армандаған солдат ол солдат емес деп. Сондықтан әрбір солдаттың бойында отанын сүйу, елді қорғау деген не болса, оларды енді жетістікке жете қояды. Жетістікке жетеді. Ол енді көп, бізде ондай сарбаздар көп қой. Иә. Любой қалада, әр жерде, әртүрлі жағдайда халық не қиын жағдайға тап қалады. Жеке адам болсын, сондайда сарбаздар, мына әскерде болғандар, қазіргі сарбаздар көмекке қолын тек созып тұрады. Ол енді өте қуантады. Иә. Мені. Үйдегі тәрбие бар, әскердегі тәртіп бар, барлығы нәтижесін беріп жатыр деген сөз ғой. Сол енді ол жемісін береді өзінің. Әрине, әрине. Енді қазіргі жас сарбаздарға, болашақ сарбаз атанғысы келіп жүрген жандарға және олардың ата-аналарына қандай кеңесіңіз бар, ақылдарыңыз? Кеңес болғанда бұл мен күнделікті сабағымды айтып жүрем балаларға. Отанды қорғау керек, отан ол бізге керек, бізден кейін сіздерге керек, болашақ сіздердікі. Ол одан кейін солай ұрпақ жалғаса береді ғой. Сондықтан балаларына, ата-аналар балаларына солай үйретіп отырса, біздердің үйреткенімізді мына әскер мен мына азаматтық өмірдің арасында байланыс болса, онда жақсы болады деп ойлаймын. Негізі бұл біздің конституция ата заңымызда жазылған ғой. Біздерде отанын қорғау әрбір Қазақстан Республикасының азаматының міндеті, борышы, парызы мойнымыздағы. Соны түсіне білу керек. Сонда ол ешқандай проблема жоқ деп ойлаймын. Жақсы. Енді бүгінгі отан қорғаушылар күніне орай әріптестеріңізге айтар жалынды тілегіңіз, жолдар сәлеміңіз болса. Енді осы жағдайды пайдалана отырып 7 мамыр мерекесімен бүткіл Қазақстан Республикасының азаматтарын, халқын мына отан қорғаушы күнімен құттықтаймын. Барлық отан қорғаушыларды дендеріне саулық тілеймін, отбасыларына амандық тілеймін барына. Тек мынау
офицер мырзалар, әскери қызметкерлер олар енді әрі қарай жетістіктерге жете берсе екен деймін. Өздерінің несімен жолымен. Өздерінің жолымен жоғары қарай өсіп, өрлеп шендері өсе берсін. Ал еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Сол жолда біздің қазақ халқы аман болсын. Рахмет. Ал Махмұтбек мырза, өзіңіздің айтар тілегіңіз болсын бүгінгі мереке орай. Менің айтар тілегім енді 7 мамыр баршамызға барша отан қорғаушылар мерекесі құтты болсын. Зор денсаулық тілеймін әрқашан. Отбасымыз тыныш, еліміз тыныш, жеріміз тыныш болсын. Ары қарай отанды қорғайтын азаматтар көбейе берсін. 7 мамыр баршамызға құтты бола берсін. Рахмет. Ал Ернар, сіздің тілегіңіз қандай? Мен 7 мамыр отан қорғаушылар күні құтты болсын. Сонымен бірге отан қорғаушылар көбейе берсін. Елімізде әрқашанда тыныштық болса, өте жақсы болады. Зор денсаулық, ашық аспан. Рахмет. Ең бастысы бейбіт заман астында тату өмір сүрейік. Ал тату өмір сүру үшін әрбір азаматтың бойында отанға деген, жерге деген патриоттық сезім болуы маңызды. Сол себепті де қымбатты студия қонақтары, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс арнаймыз. Мереке өздеріңізге де құтты болғай. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Ең бастысы әскеріміздің қуат арта берсін дейміз жыл сайын. Қазақ армиясына оның ішінде. Қымбатты көрермен қауым, егеменді еліміздің отын сөндірмей қорғаныс жүйемізді бекем ұстап келе жатқан барлық Қазақстан азаматтарын тағы бір мәрте төл мерекелерімен құттықтай отыра бүгінгі мерекелік бағдарламаны осымен қорытындылаймыз. Келесі эфирде жүздескенше сау, сәлеметті болыңыздар.